Мемлекет басшысының жемқорлыққа қарсы күрес жұмыстарының нәтижесіне көңілі толмайды. Оған елімізде сыбайлас жемқорлықты қабылдау индексі рейтингінде еліміздің позициясы төмендегені себеп. Елбасының айтуынша, рейтингтің нашарлауы бұл бағыттағы жұмыс қарқының төмендегені немесе агенттіктің қызметінде тиісті есеп жүргізілмейтінін білдіреді. Елбасы агенттік төрағасына халықпен тығыз қарым-қатынас орнату керектігін ескертті. Рашид Усупбеков сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл мәселелері бойынша бірқатар халықаралық және Қазақстанда қоғамдық ұйымдармен ынтымақтастық орнатылғаны туралы айтып, бұл жұмыстар жалғасатынын мәлімдеді. Агенттік төрағасы құрылым жұмысында бірқатар бағыттар бойынша көрсеткіштердің жақсарғаны жайында баяндады. Биылғы жылы сыбайлас жемқорлық қылмыс жасаған 900 тұлғаға, сондай-ақ мемлекеттік функцияларды орындауға уәкілетті лауазымды тұлғалар мен оларға теңестірілген тұлғаларға қатысты 1300-ден астам қылмыстық іс қозғалған. Соның ішінде республикалық және облыстық деңгейдегі 20-дан астам лауазымды тұлға жауапкершілікке тартылған. Елбасының тапсырмасына сәйкес алкоголь мен мұнайдың заңсыз айналымына жалған кәсіпорындарға қарсы күрес күшейтілген. Жалпы 4652 қылмыс анықталды. Бүгінде ол жұмыстар нәтижесін беруде, деді агенттік төрағасы. Кездесу қорытындысында мемлекет басшысы қаралған мәселелер бойынша бірқатар нақты тапсырмалар берді. Нұр Отан партияның жасап жатқан жұмысы бар. Жергіліктегі халық біледі, айтады. Соны тексеріп шығарып арқасына жерде қалдырмай аяғына дейін жеткізсеңдер, сонда нағыз күрес болады. Жалғыз агентствоның күшімен немесе бір құрылғының күшімен оны жеңу мүмкін емес. Жылдан жылға барлық жағдай жасап келе жатырмыз, экономика жағынан, заң жүйесі жағынан тексеруді қысқартып келе жатырмыз. Солай ма? Чиновникпенен адамдардың қарым қатынасын қысқартып келе жатырмыз. Бәрі осыған жалақыны көтеріп жатырмыз. Соның барлығы осы жемқорлыққа қарсы күрестің жасап жатқан шаруа болып табылады. Көрсеткішті әдейілеп жасау керек.